Болашақта шымыштырман оқиғамен шиленскен азаматтық және қылмыстық істерді қарастырудың жаңа әдісі қолданысқа енбек. Егер айыпталушы қылмысын не болмаса кінәсін мойындаса, турабидің жалғыз өзі шешім шығаратын болады. Тиісінше сот залына жәбірленуші тарап, сарапшылар мен куәгерлер, алқа билер шақырылмайды. Как юрист, я считаю, что присяжные... Заңгер ретінде менің ойым, алқа билер дұрыс, оң шешім қабылдамайды. Барлығымыз көріп жүрміз, алқа билер қылмыскерді ақтап алады. Естеріңізде болса, елбасы ондай алқа билердің керегі жоқ деген еді. Меніңше, алқа билермен іс жүргізу қиын. Алайда халық біздің де түйгенімізбен санасса екен дейді. При подборе вот таких все-таки народных заседателей... Алқа билер қажет және олар заң жүзінде қабылданған шешімдер жайында жауап берулер керек. Сонда ғана сот ісі тиісті деңгейде жүреді. Сот присяжных нужен. Алқа билері қажет және олар заң жүзінде қабылдаған шешімдері жайында жауап берулер керек. Сонда ғана сот ісі тиісті деңгейде жүреді. Жалғыз судья барлығын шешпейді. Олар көп болса да жағдай қиындайды. Өйткені ортақ шешімге келе алмайды. Менің ойым алқа билерінің болғаны дұрыс. Екі жылдан бері қызмет етіп келе жатқан медиациялық сот жүйесінің де болашағы бұлыңғырсында. Бүгінге дейін республика бойынша осы жүйемен 2000-ға жуық іс қаралыпты. Жалпы жылына кемінде 2 миллион отандасымыз сотқа әділеттік іздеп барады екен. Ал 2006 жылдан бері миллионнан астам іс әділет билерінің залында қарастырылған. Бір ғана қорғас ісі бойынша 1652 том іс қағазы бар. Фариза Шамшы, Бауыржан Қажықанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.